Үкімет халықты сапалы баспанамен қамтамасыз ет алмай отыр. Парламент мәжілісінің депутаты Айгүл Соловьева орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте бүгін осылай деп мәлімдеді. Халық қалаулысы үкіметтің бесоба оқиғасынан еш сабақ алмағанын айтады. Яғни әлі күнге дейін тұрғын үй төңірегінде қандай да бір нақты жүйе әзірленбеген. Мәселен, қолжетімді баспана бағдарламасы аясында бюджеттен бөлінген 18 миллиард теңге 4 облыста дұрыс игерілмеген. Мұның барлығы жобаны іске асырушылардың үкіметке уақытылы ақпарат бермеуінен орын алуда. Осыған орай депутат үкіметтің жұмысына 3 деген баға берді. По доступному жилью было предложено 9 инструментов. Қолжетімді баспана бойынша 9 құрал ұсынылған барлығыңыз білесіздер. Бірақ бұл орташа табысы бар азаматтардың еш кедергісіз баспана алуына себеп бола алмады. Сондықтан баспананы қолжетімді болу үшін үкімет дәлме-дәл механизмдерді іске қосу және нақты шараларды жүзеге асыру тиіс болатын. Және кеңейтілген отырыста айтылған тапсырмаларды тиімді жүзеге асыру үшін нақты бір бағдарламалар әзірленген жоқ.